Армысыздар агайын, Алау телеарнасында көкейте собат хабарының кезекті саны. Кенен заман ескелар болсақ, ол кездері мұндаған қойлар, жылқылар, яғни мал бастары өсірілетін еді. Әрбір аудандағы шаруашылықтарда оның бөлімдерінде білікті мал дәрігерлері де жұмыс істеді. Олар ел аралап жүріп, малдың ауруға шалдығуын алдын ала бағалап болжап жүретін. Бұрынғы мен қазіргі жағдай тексерсе, салыстыратын болсақ, бүгінгі күні малдың сау болуын тек бүгінгі жеке меншікте болғандықтан, көбі оны тек жеке меншік иелері ғана өздері қадағалайтын жағдайға жетті. Бүгінгі біздің хабарымызда осы мал дәрігерлері турасында болмақ. Жалпы бүгінде біздің облыста қандай яғни аурулар бар екендігі турасында. Ал студия қонағын өздеріңізге таныстыратын болсам, бүгін біздің студияда Қостанай облысы әкімдігінің ветеринария басқармасы мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы Талғат Қалыбекұлы Шамшадин болып отыр. Қош келіпсіз. Сәлеметсіз. Талғат Қалыбекұлы, жалпы біздің өңірде сібір жарасы деген ауру қаншалықты тараған және олардың көмінділері бар ма бүгінде? Сібір жарасына келіп болсақ, біздің облыста ол көптеген жылдан бері тіркелмеген, тіркелмесе деп ойлаймыз. Бұл сібір жарасы көмінділеріне келетін болсақ, осы 2014 жылы Қазақстан Республикасының қауіпсіздік кеңесінде кеңесінен тапсырма беріліп, осы сібір жарасының көмінділерін нақты санын анықтап, оның автоматтандырылған кадастр, жер кадастр енгізіп, кадастрға енгізіп, осы барлық аудан әкімдерін төрағылығымен сібір жарасын жарасы көмінділері түгенделген 2014-2015 жылдары. Бұл сібір жарасына келетін болсақ, ол облыс бойынша Қостанай облысы аумағында экспедициялық жұмыстар өткізіліп, көптеген ол біраз жұмыс өткізілді ол сібір жарасы бойынша 154 стационарлық қолайсыз пункттер анықталды сібір жарасы бойынша. Оның 154 ұшақтың 308 ұшағы бар. Бұл сібір жарасын көмінділерін абаттандыру, өзі ветеринарлық санитарлық қалыпқа келтіру үшін облыстық бюджеттен 35 миллионнан аса суммада қаражат бөлінген. Осы сібір жарасын қоршау үшін оның жаңағы алдын алу, осы аурудың алдын алу, яғни тарату себебі болмау үшін дейсіз іс-шараларға. Иә, түсінікті. Келген осы ол сібір жаралары бұрынғы кезден бастап кадастрлық номерлер болынбаған, кадастрлық қай жерде орналасқандары қата болған кадастрлық картада, оның бәрін жаңартып, осы картаға енгізіп, қазір осы түгенделіп, сібір жарасы көмінділері қазіргі уақытта қалыпқа келтіріп, топографияға енгізіліп, осы жұмыс, біраз жұмыстар аудан қалаларда жүргізілді. Осы 2015-2014 жылдары. Түсінікті. Ал жалпы сіздерде, Талғат Қалыбекұлы, инсинераторлар деген бар екен. Жалпы бұл не қылған термин? Жалпы оның жұмысы неден тұрады? Инсинератор айта кететін болсақ, ол биологиялық қалдықтарды өртейтін пештеп өзі бөлінеді. Сол ол биологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында облыстық барлық аудандары мен қалаларына 2013-2014 жылдары осы қаражат бөлініп, соны алынған. Ол өзі айтатын керек болсақ, ол өзі екі түрге бөлінеді. Біреуі стационарлық инсинератор, ол бір жерде тұрып, сонда жұмыс істейді. Екіншісі ол жылжымалы. Ол машинаның үстінде жүріп тұрып, ауыл шалғайларға барып, сол биологиялық қалдықтарды, мал өлекселерін
медициналық қалдықтарды соларды өртеу үшін арналған. Бұл үшін осы айта кеттім ғой, облыс бойынша 26 дана инсинератор бар, оның 20-сы қозғалмалы, 6-ауы стационарлық, то бір жерде тұрып істейтін. Бұл мақсатқа облыс жұмыл қойлайлы жұмыс істеу үшін инсинератордың жыл сайын облыс бюджеттен қаражат бөлініп тұрады. 2017 жылға тоқталсақ, бұл үшін облыстық бюджеттен 83 миллионнан аса қаражат бөлінген. Осы 26 инсинераторлардың жұмыс істеу үшін, қолайлы жұмыс істеу үшін. Ал 2018-ге келсек, биылғы жылға 70 миллионнан аса қаражат бөлініп отыр облыстық бюджеттен. Бұл инсинераторға жанармай алу үшін, иә, адам болу керек, арнайы оқытылған жұмыс жасау үшін сертификатын алып, сол үшін ақшалай қаражаттар бөлініп отыр. Ал енді 2017 жылға тоқталсақ, бұл инсинераторлармен 11 мыңнан аса мал өлекселері жағылған бұл инсинераторларда. 83 мыңнан аса килограмм конфискаттар, ол медициналық отходтар, зиянды қалдықтар, солар жағылып, ветеринарлық қауіпсіздікті сақтау үшін осы инсинераторлар жақсы болып тұр бізге қазір. Ал жалпы оларға баратын пункттерін сіздер белгілейсіздер ме? Әлде жаңа қозғалмалы түрлеріне, әлде қандай да бір жоспар бола ма? Сол бойынша олар жұмыс істей ме? Жоспар болғанда біз алдын ала біле қоймаймыз, қай жерде мал өлекселері болатын, қай жерде конфискаттар болатын. Сол бұл жұмыс деген кезде арнайы шақыртуларға келеді. Арнайы шақыртулар, бұл инсинераторлар ветеринарлық орталықтар бар, станциялар, солардың баланстарында тұр. Ол ветеринарлық станциялар ауылдық әкімдермен тығыз жұмыс байланыста жұмыс жасайды. Сол ауылдық әкімдердің несі бойынша, сұраулары, өтініштері бойынша ауылдарға, шалғайларға барып тұрады. Ал сіздердің тараптарыңыздан дезинфекция жұмыстары жүргізіледі ме? Енді бұл дезинфекция, өзіңіз білесіз, қайда болмасақ, үйде болмасақ та, бүкіл жерде бұл дезинфекция, тазалық керек дейсіз ғой. Тазалық өте маңызды болып келеді. Бұл ветеринарияда бұл өте маңызды жұмыстар, дезинфекция дегенбіз. Осы енді айта кетерім, осы Қостанай облысының аумағында ветеринарлық санитарлық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында облыс әкімінің бірінші орынбасарымен осы стратегиялық жоспар бекітілген. Бұл стратегиялық жоспардың бір міндеті ол осы дезинфекция болып жазылған. Бұл стратегиялық жоспар облыстың аудан, қала аудандарының әкімдеріне жіберіліп, осы стратегиялық жоспармен жұмыс істеп тұр. Дезинфекция бұл енді аса қауіпті аурулардың тізбегін жою үшін арғарай болдырмау үшін, арғарай таралмау үшін дезинфекция маңызды нәрсе. Сосын бұл дезинфекцияны берген кезде біздің облыс әкіміңіздің несі бар, бекіткен жоспар демейміз ба, жоспары. Яғни облыс әкімі бұл тұрғысында қандай қаулы бекітіп отыр ғой, иә, белгілі. Қаулы бекітіліп отыр, иә. Сосын қаулы болғанмен сосын аудан, қала әкімдеріне тапсырма беріп отыр. Иә, қандай тапсырмалар? Бұл тапсырманың
міндеті малды шығар, қорадан көктем кезде шығарған. Өріске шығарған алында. Өріске шығарған алында қора нелерін тазартып, дезинфекция жасап, арнайы дезинфекция жасап, бұл үшін дезинфекция, көк күздігіні малдар қораға кірер кезде, кірер алдында тағы бір дезинфекция жасап, қоран тазартып, сондай жоспарлар бар. Бұл дезинфекция жасау үшін 2003 жылы, 2017 жылы арнайы дезинфекция машиналары алынған. Бұл УАЗ машинасын арнайы машина. Сол 20 ауданға 20 дезинфекция аппараттары алынып, арнайы сосындай жұмыстар жүргізіліп жатыр дезинфекция бойынша. Енді бұл қанша істелді деп айта кетсек, 2017 жылы облыс аумағында 5000-нан астам мал қораларының жалпы көлемі 1 миллионнан аса квадрат дезинфекция жасалған. Оның ішінде 1000-нан аса мал қоралары жалпы көлемі 300 мыңнан аса шаршы метрді. Ал мәжбүрлі дезинфекция ол 1000 мал қораларында жалпы көлемі 1 400 000-ден аса шаршы метр дезинфекция жасалған. Ал мәжбүрлі түрде сонда бұл жеке меншік қораларында дезинфекция жасау үшін мәжбүрлі түрде жүргізу қажет болған ба? Мәжбүрлі ауру малдар шыққан жағдайда. Мәжбүрлі, я дұрыс айтасыз, мәжбүрлі түрде бұл ауру малдар шыққан жерде арнайы мәжбүрлі дезинфекция жасалады. Бұл дезинфекция жасалған кезде мәжбүрлі түрлі жасаған кезде ол біздің аудандар мен қалаларда әрбір ауылдарда ветеринарлық мамандар бар, ветеринарлық дәрігерлер, малдар дәрігерлер бар. Солардың әрдайым өз каждыйында дезинфекциялық аппараттар бар. Сонымен мәжбүрлі дезинфекция жасайды, немесе профилактикалық дезинфекцияны. Ал оған өтінім беретін бүгінде тұрғындар жоқ шығар, мәжбүрлі түрге қарағанда адамдардың көптігіне қарағанда. Әлде дегенмен де өтінім беріп, мінекей менің сонда қорам бар еді, осы қорамды дезинфекция жасап беріңіздер деп мал дәрігерлеріне өтініш білдіретіндер бар ма бүгінде? Бұған енді қазіргі кезде адамдар әрине өздері үшін жасап отыр. Дұрыс қарай бастады. Дұрыс қарап, бұрыла бастады бұл жұмысқа дезинфекцияны жасатып, мәжбүрлі болсын, профилактикалық болсын дезинфекцияны жасатып жатыр. Жаңағы айтып кетердей, 1 миллионнан аса шаршы метр дезинфекция жасалды облыс бойынша. Бұл айтарымыз, бұл осы машина дезинфекция жасайтын арнайы машиналардың алынуына себеп болып отыр. Жалпы мұндай өзіңіз айтып кеткендей, малдар тұратын орындарда дезинфекция жұмыстары күзде және көктемде міндетті түрде жасалуы тиіс пе сонда? Міндетті жасалу керек. Яғни ол жерде ауруды малдың табылғанына қарамастан. Ал ірі шаруашылықтарда бұны солай жүзеге асырып жатыр ма? Ірі шаруашылықтарда енді айтар кезде көбінде өздерінің мал дәрігерлері бар, өздерінің жаңағы дезинфекция жасайтын аппараттары, машиналары бар. Болмаған шаруашылықтарда олар біздің жаңа айтқандай әрбір ауданда ветеринарлық пункттарымыз бар. Соларға арнайы жолығып, солар біздің мамандар дезинфекция жасайды. Талғат Қалыбекұлы, жалпы мынау соңғы кездерде цифрландыру деп айтып жатамыз, сандандыру. Бұл жинағындағы жұмыстар қалай жүргізілуде сіздерде? Біздің ветеринарияға келетін болса, сандандыру облыс әкімінің бекітілген жол картасы бар. Сонда біздің ветеринария бойынша екі мәселеміз көтеріп отырмыз. Ол бірінші ауыл шаруашылық малдарының ішінде ол жылқыларды чиптеу,
Осын облыс бойынша эпизодиялық карта. Карта жасап, сондай сандандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді жылқыларды чиптеуге келетін болсақ, ол бір жағынан өзі жылқылардың малдардың чиптеуі ол өзі иесіне жақсы, бір жағынан ертен бір жерде жоғалып тұрса, бір жерден іздейді, бір жаққа шығып кетсе ол мал, сол кезде іздеп табуына өзіне жақсы, мал иесінің. Чиптеу бар, өзін GPS дейтін навигациямен табу бар. Ол тек жылқы малдарына ғана арналған ба? Мына қара мал, ірі қара мал басына бұл жағы қалай? Мысалы, сақ малдарға дейік, қойларға бұл жағы қалай қарастырылған? Да, келетін болсақ, ол әрбір малды чиптеуге болады, GPS-пен қамтамасыз етуге болады, ол әрбір мал. Енді біз алатын болсақ, енді жылқы малы көп жоғалғаннан, көп жоғалады жылқы малы, оның бағасы жоғары, содан көбі жылқы малын чиптеуге осы бой алып отыр қазір. Облыс бойынша жоспарда 3000-нан аса малды чиптеу, жылқыларды чиптеу, GPS жаңағы құрылғыларын орнатуы келеді. Ал енді жаңағы эпизодиялық картаны алатын болсақ, сандандыру ішінде бұл да өте маңызды жұмыс деп ойлаймын. Оның осы эпизодиялық карта облыс бойынша қандай ошақтары, ауру ошақтары болды. 2015 жылынан бастап, 2015-16-17 жыл, 3 жыл бойы қандай ошақтар тіркелді, соның барлығы сол картада белгіленіп тұрады. Бұл бірден бірі жақсы жері, мал алғыңыз келіп, шаруашылық қожалықтары, немесе ірі шаруалар малды алғылар келіп, бір жерден басқа ауданнан, немесе басқа облыстан бізге келіп, мал алғылар келіп, осы картаға кіріп, қарап, қай жерде қандай ошақ болды, қай жерде қандай ауданда, қандай елді мекенде, қандай аурулар шықты, сол картадан қарап білуіне болады. Бұл картаны қай жерден қарауға болады, мысалы, жағдайды байқау үшін? Бұл карта енді біз жоспар бойынша қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Картаны біздің облыстық басқарманың, ветеринария басқармасының сайтында орналасады. Сол сайттан қарауға болады. Яғни оған кез келген адамның қолы жетімді бар. Кез келген адамның интернет болған жердің, кез келген адам ұялы телефоннан немесе компьютерден кіріп қарауға болады. Талғат Қалыбекұлы, жалпы бұл эпизодиялық картада әр аурудың таңбалары белгілей ме? Мысалы, мына жерде туберкулез, мына жерде бруцеллез ауруы бар дегенде, бұл картаның жалпы яғни түсіндірме жағдайлары қалай, сонда шарттары қалай белгіленеді? Мына жерде мысалы, мына ауру әлде жалпылама көрсетіледі ме? Жоқ, жалпылама емес, әрбір осы біздің ауданның облыс бойынша әрбір ауданда, әрбір елді мекенде қандай ауру тексеріледі. Бруцеллез болса бруцеллез, туберкулез болса туберкулез. Ал құтыру болса құтыру, қандай ауру кездесті елді мекенде, сол елді мекенде сол белгілеп тұрады. Яғни соның барлық белгілері, шарттары бәрі жазылып тұрады, осы түсінікті болу үшін. Ал сонда бүгін күнде оны пайдаланушылар, сіздер мысалы сайта болғандықтан оны тіркейсіздер ме? Қанша адам пайдалана алды, қаншасы әлі де пайдаланған жоқ дегенде? Әрине ол тіркеу болады, ондай тіркеу біз жүргіземіз. Қанша адам кіріп қарады, қанша қызығушылық бар екен. Бұл біз бір ағырет істеп қоймаймыз, бізде енді әрине ауру болмасын деп ойлаймыз, бірақ олсыз болмайды. Ол картаны әрдайым жаңартып отырамыз, қай жерде қандай ақуалар шықты, соны көрсетіп отырамыз. Түсінікті. Онда Талғат Қалыбекұлы және құрметті көрермендер, қазір сіздердің назарларыңызға біз бір бейнесюжетті ұсынғалы отырмыз, содан соң хабарымызды одан әрі жалғастыратын боламыз.
Мал дәрігерлері арқалықтың маңындағы елді мекендерде ірі қараның бруцеллезін тіркеген. Ресми деректерге сүйенсек, дерттің шарпыған көлемі 1,8% құрайды. Мамандардың айтуынша, арқалық қаласының әкімшілігіне Фурманов, Жалғызтал, Екідің, Көктау және Жаңағала елді мекендеріндегі шаруалардың есебінен қосымша тексеру жұмыстарын жүргізу тапсырылған. Алайда ірі қараның 31% ғана тексерілген болып шықты. Берілген тапсырманы қала әкімшілігі орындамай отыр. Мәселен, 2017 жылдың 1990-ның біріне сәйкес деректер бойынша 5 елді мекенде 5030 ірі қара тіркелсе, бүгінде тек 1562 бас немесе 31% ғана алғашқы тексерістен өткен. Салдарынан екінші тексеріс кезеңі болмай және вирустық инфекция ұшыға түскен, дейді Қостанай облыстық ветеринария басқармасының басшысы Берікжан Қайыппай. Следовательно, инфекция прогрессирует из-за непроведения рекомендованных дополнительных исследований. Ветеринария басқармасы 2017 жылдың соңындағы жоспарға сәйкес тексеріс жұмыстарында тағы бір мәселенің бетін ашқан. Сойылған ірі қарадан ұшыққан туберкулез дерті анықталған. Аша тұяқты тиесілі ферма бұл келеңсіз дерекке қарамастан ешбір ескерту тізіміне енгізілмеген. Мал дәрігерлерінің айтуынша, бұл туберкулез дертінен сақтанбаудың салдары, әрі дерт вирусының ұзақ уақыт еш белгі бермейтіндігінен болып отыр. Барлық келеңсіздікті ескеріп, арнайы комиссия жасақтау керек. Себебі қаладағы тиісті қызмет түрлері өз міндеттеріне жауап бермей отыр. Егер бұлай жалғаса берсе, ветеринария бөлімінің басшысын орнынан алып тастаймыз. Неге десеңіздер, осы уақытқа дейін инфекция жұқтырған мал басының бар екенін біле тұра жасырып отырған, деді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Владельцев работают, а результата нет. И потом по расхождению поголовья. Каждый раз они смотрят, а получается скрывает. В первую очередь поголовье больше, чем на самом деле. Өңір басшысы жергілікті атқару органдарына шаруаны жуық арада тындыруға тапсырма берді. Себебі арқалықта ірі ет өңдеу комбинаты ашылады. Сәйкесінше, ірі бастаманың сәтті аяқ алысы үшін қолайлы жағдай болуы тиіс. Құрметті көрермендер, хабарымызды одан ары жалғастырамыз. Бүгінгі студия қонағын тағы да естеріңізге салатын болсам, бүгін біздің студияда Қостанай облысы әкімдігінің ветеринария басқармасы мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы Талғат Қалбекұлы Шамшадин болып отыр. Талғат Қалбекұлы, жалпы жаңағы бейнесюжеттен қарағанымызда, яғни біздің өңірде жалпы соңғы кезде мына бруцеллез ауруы кеңейте жайып келе жатқан сияқты. Сондықтан бұл ауру жайында не айтар едіңіз жалпы бүгінгі күндегі жағдай қалай? Бруцеллезге енді тоқтай кететін болсақ, бұл бруцеллез баядан келеатқан ауру. Біздің облысымызда баядан көтеріліп келеатыр бұл. Жыл сайын енді санына келіп келетін болсақ, енді жыл сайын бұл бруцеллезді ветеринария ақаулы болып, жыл сайын ауру көп болса да, бірақ пайызы түсіп келеатыр. Пайыз 2015-16 жылдарға қарағанда жағдай, ветеринария жағдайы бруцеллезге қолайлы қазір. Ал енді бруцеллез ауруын айта кетсек, бұл облыс бойынша бізде аудандар мен қалаларда диагностикалық зерттеулер жүргізіледі. Ол жылына екі рет бруцеллезге зерттейді. Қарамал, қой, ешкі, жылқы, шошқалардың бәрін осы бруцеллезге жылына екі рет зерттеп, осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр қазіргі уақытта. Енді бұл бруцеллез білетіндей осы жұқпалы ауру бұл адам да ауырат, біріншіден мал да ауырат. Енді бруцеллездің қазіргі кезде бруцеллезді осы облысымызда жұмыстар бруцеллезге қарсы жұмыстар осы мана айта кеткендей стратегиялық жоспар құрылды бруцеллезге қарсы. Ол стратегиялық жоспар 9 пункттан тұрады бізде. Осы бірі ол бруцеллезге қарсы енді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жаңа айтқан бір ол бруцеллездің бір эпизодиялық бөлігі ол
эпизодиялык жагдайга каршы болуп дезинфекция болуп келет. Мана айтып өткөндөй дезинфекция ауру чыккан жерге ауру чыкса да чыкпаса да ошо бир түрлү чыкса чыкпаса калган жерге де дезинфекция жакшы жасап мал ораларын тазартып осындай жагдайлар жасаса мен ойлойм ошо ойлогон эмес энди бруцеллез жоюуга болот. Алдын алууга деп алдын алууга бруцеллездин болот. Ошо жумуштарды ошо бекитилген стратегиялык жоспар менен жумуш жасалса аудандар менен калаларда бул бруцеллезден жоюлумуза болот. Талкалбекулу, дегенмен де айтып жатамыз ғой, әрине бұның барлығы да міндетті түрде жасалу тез десе де, көбіне жаңағы тұрғындар оны жасырып қалуға тырысады. Яғни өзінің малдарынан оны арнайы тексеруден өткізуге кездер бас тартып алатын жағдайда, осындай жағдайларда сіздер не істейсіздер сіздердің тараптарыңыздан? Әрине бұндай жағдайлар болып тұрады. Ауылды жерлерде малдарын осы бруцеллезге зерттеу үшін тығып бермеу деген фактылар жиесіледі. Тіркеліп тұрады ол әрине. Бұл жағдайда белгілі болса, берілмеген жағдай болса, немесе тығып қойған жағдай болса, ол кезде ветеринарлық облыстық район аудандық ветеринария бөлімдері бұнен шара қолданады. Ол шты неге дейін айып қолға дейін мал иесіне айып қолға дейін салынуы мүмкін. Түсінікті. Талғат Қалбекұлы, біздің 1-2 минуттай уақытымыз қалды, сондықтан өзіңізге тағы бір сауалым. Жалпы орын толтыру бруцеллезден кейінгі малдардың мысалы орын толтыру аз болғандықтан шығар адамдардың оны жасыратындығы бір себебі содан деп ойламайсыздар ма? Орын толтыру болғанда қазіргі уақытта бізде көптеген бағдарламалар бар бұл орын толтыру. Мемлекеттің көмегі тиіп жатыр да, бұл малды субсидиялау жаңағы не яғни қажетті қаражат алуға мүмкіндіктер бар, мүмкіндіктер мемлекеттен бар. Ол ол бір себебі болуы мүмкін емес дейсіз? Ондай деп ойламаймын. Талғат Қалбекұлы, әрине осында келіп бізге осындай сұхбат бергеніңіз үшін көп рахметімді айтамын. Жұмыста тек табыстар тілеймін. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студия қонағы болған Қостанай облысы әкімдігінің ветеринария басқармасы мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы Талғат Қалбекұлы Шамшадин болды. Мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.